Каспий сул шыту зауытының қуаты екі есе артпақ, бүгінде мекемедегі жаңарту жұмыстарының 95% орындалған. Кәсіпорын басшылығы мұны тұрғындарды сапалы ауыз сумен қамту мақсатында қолға алып отыр. Еске салайық, президент жолдауында осы мәселеге қатысты жауаптыларға тапсырма жүктеп, арнайы бағдарлама әзірленген еді. Соған сай зауыт өндірісті тәулігіне 20 мың текше метрден 40 мыңға дейін ұлғайтпақ. Жоспарлы жұмыс осы жылдың қараша айында аяқталуы керек, дейді Каспий су шыту зауытының директоры. Маңғыстау облысының Қарақия және Мұнайлы ауданының тұрғындарын ауыз сумен қамтамасыз етеді. Кәсіпорында 115 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Кәсіпорының модернизациясына өтіп, қазір 20 мың текше метр күніне тәуліктен ауыз суды 40 мыңға дейін ұлғайту жұмыстары жүріп жатыр. Жұмыстарымыз 95% мердігермен аяқталды. Аманшылық болса, осы қараша айында осы 40 мың текше метр көлеміне ауыз суға шығаруға біз жоспарлап отырмыз. Нәтижесінде дамып келе жатқан Ақтау қаласы, Мұнайлы ауданы және Қарақия ауданының тұрғындарына сапалы ауыз сумен қамтамасыз етуде өз септігін тигізеді.